Бәріне сәлем, сендермен мен Малика. Бүгін 4 ақпан, далада қар қалың болып шауып тұр. Менің маршруткам кешігіп келді, сондықтан мен такси шақыруды ұйғардым. Біз негізінде мен бір мектепте оқитын көршім екеуміз бір таксиға отырдық. Сонымен менің шкафчигім 3-ші этажда физика блогында орналасқан. Сондықтан көтерілейік. Бірінші сабақ бізде математика. Қазіргі пандемия кезінде бізде офлайн сабақтар 60 минуттан жүреді, күніне 3 сабақ. Ана тақтадағы 14 есепті мен шығарғанмын. Солай, осы математика бізде физика-математика блогындағы 2-ші қабатта өтеді. Негізі мен математиканы жақсы көрмеймін, ол да мені ұнатпайды. Енді бірінші сабақтан кейін бізде түскі ас. Бірақ мен қазір 2-ші сабақ биология болғандықтан сол кабинетке бара жатырмын. Ол химия биология блогындағы 3-ші қабатта орналасқан. Нақтырақ айтсақ, 311-ші кабинет. Это Алтынай. Биология кабинеті. Привет. Ой, тут парочка тұр. Айнан алдында. Ладно. Асханаға кеттік. Ал енді тамаққа кеттік. Асханаға кірер алдында қол жуу керек. Міне біздің керемет асханамыз және де бүгінгі түскі асымыз. COVID-19 кесірінен бір үстелде тек 2 оқушы ғана отыра алады. Сондықтан міне көріп тұрғандарыңыздай бізде персональное свидание. We need to look at the 5' end. Do you remember the 5' and the 3' end of your DNA molecules? All right, so when we say up... Үшінші сабақ бізде химия, ол химия-биология блогтың 1-ші қабатында өтеді.
Бул физика математика блогунун экинчи кабатынын түкпүрү. Менин досторум шкафчиктер орналаскан және де барлыгы бүгүн осунда жыйналып отур экен. 36 ай. 5 акпандан алынган видео бөлөк. Сиздер биздин үлкен спорт залды көрүп отурсуздар. Осунда көбүнесе биздин экзамендер өтөдү. Ал азыр 12 және 12 Б класстарында казак тилинде бир мугалим болгондуктан, 2 сыныпта да казак тили сабагы осунда өтөдү. Давайте топ-3 вещей, короче, барлық қыздардың сумкасында бар, именно мектепте барлықтарында. Это, нет, первое, это крем для рук. Просто это Гигиеническая помада. гигиеническая помада. Не всегда. И резинка, может быть, иногда бар, иногда жоқ. Ну, тут для меня это... Ух ты, это для бровей? Да. Брови, маскара. Я никогда не видела, чтобы ты красила брови. Но... Я Кустали всегда крашу щетка, да? Да. брови. Да? Я думала, это Ну, знаешь. көрінбейді қатты, что он накрашен. Это больше как гель. Ну, не знаю. Что, маленький, почему-то точилка тут лежит. Смотрите, какая машина мечты. Просто әр адамның Блог продолжает. иә, арман машинасы. Влогтың жалғасуы, біз 3-ші мектепке келдік. Зәуренің бауырын, ба, или інісі бола ма? Бауырын да. Інісі ұлдарға да. Маған бәрі. Інісі ұлдар айтады. Нет. Бауыр деп қыздар. Сол бауырын Это как алуға это? келдік. 3 тетенька. Это типа қарындасы деп ұлдар айтады. Сіңілі деп қыздар. Бул Әсел экөөбүздүн 7 автобуска биринчи рет отуруумуз. Тут даже есть книги. Такие. Кайтар жолда фикс прайс дүкөнүнө кирүүгө уйгардык. Менин тууган күнүмө стаканчиктер менен салфетка алдык. 3 акпанда күн шайдай ашык болгон. Сондуктан осы күндүн таңын көрсөтейин.